Іле Алатауы бөктерінің інжу маржанына айналған Шымбұлақ таушаңғы курортының бағасы жыл өткен сайын шарықтап барады. Содан ақ болар саф ауамен тыныстап, шаңғы теуіп, 100 мың теңгесін бір демалыс үшін қиып тастап кететін келушілердің дені қалталы азаматтар. Қарапайым халықтан алыстап бара жатқан Шымбұлақтың шыңына тілшіміз Жанар Жолтаева көтеріліп, оның бағаларына жақындап көрген еді. Жұмыс күні болғандығына қарамастан Шымбұлақ келушілерге лық толы. Күн сайын таушаңғы курортына 1500 адам келіп серуен құрып, сырғанақ теуіп кетеді екен. Былтырғы жылы бір тәулік ішінде 7000 адам қабылдап рекорд орнатқан демалыс орны. Жаңа жылдық мейрамдардан кейін бір күнде 10500 қонақ қабылдап өз рекордын жаңартыпты. Саф ауамен тыныстап шаңғы мекенін тамашалаушылардың 20% шетелдік саяхатшылар екен. У нас есть Цугшпице. Германияда, Баварияда Цугшпице деген таушаңғы курорты бар. Шымбұлақтың сапасы одан кем түспейді екен. Цены высокие достаточно. Тамақтандыру орындары тек премиум санатында екен. Бағалар содан болар қымбаттырақ. Ал қонақ үйдегі жатын орындарымызда жеңілдетілген акциямен 5 күнге 160 мың теңге қалдық. Ал қалтасы жұқа қарапайым халық Шымбұлақтың шыңына көтеріліп, жаяу серуендеп, суретке түскендеріне мәз. Себебі бір адамның шаңғы тебу үшін кететін шығын елдің шымбайына батуда. Бүгін сонда көріністерін көріп, машинамен шығып, табиғатын көру үшін келдік. Есептеп көрсек, аспалы жол арқылы Шымбұлаққа көтеріліп түсу кем дегенде 2500 теңге тұрады. Бір күндік сырғанау абонементі жай күндері 5500 мың, демалыс күндері 8000 теңге тұрса, шаңғыны жалғалу құны 3000 теңгеден басталады. Сусын бейтін арнайы киім кешек пен қорғаныс көзілдірігі кемі 4000 екен. Инструктордың бір сабағы 8000, тамақтансаңыз 10000 тағы қосылады. Барлығын бірге есептегенде адам басына 41000 теңге шығады. Іле Алатау шатқалының 2510 метр биіктігінде орналасқан Шымбұлақ Қырғызстанның Қаракөлі мен Грузияның Гудаурийін артта тастап, осымен бірнеше жыл қатар ТМД елдерінің ішіндегі ең қымбат таушаңғы курорты болып есептелуде. Ресейлік Октога сайтының ақпаратына сәйкес, дәл осындай коттедждерде жайғасып, тамақтану шығынын қоса есептегенде Шымбұлақтағы бір күндік демалыс 95 долларға бағаланған екен. Қымбатшылығына қарамастан Шымбұлақтың қызмет көрсету сапасы ақсап тұрғандығын мәжілісмен Нұрлан Жазылбеков Фейсбуктегі парақшасына жазған болатын. Депутат бағасы аспандап тұрған курорттың дәретханасын көргенде туристер мұрын шүйіріп кіруге жеркенгендігі туралы жазған еді. Оған инвестициялар және даму министрі Әсет Исекешевтің өзі жауап беріп, тауға биотуалет орнату туралы ұсыныс жасаған. Алайда кешен қызметкерлері ауа райының қолайсыздығына байланысты шатқал төңірегінде биотуалет орнату мүмкін емес. Естігін айтты. Жабық тұр деп басы дауға іліккен әжетхананы көрсетуден де қашты. Санузлы, которые были... Әлеуметтік желілерде аталған дәретханалар қызметтік болып саналады. Әр станцияда құтқарушылар сияқты 24 сағат бойы жұмыс істейтін қызметкерлеріміз бар. Бұл орын соларға арналған. Одан бөлек Шымбұлақта 130-дан астам дәретхана жұмыс істеп тұр. Олардың 117-сі келушілерге арналған. Жалпы шенеуніктеріміздің дені тауға шығып шаңғы тебуді жиі ермек етеді. Бірақ олар ондағы бағаның қол жетімді болуына тіпті де назар салмайтын сияқты. Мүмкін оларға бұл бағалар су тегін секілді көрінетін болар. Жанна Жолтаева, Данияр Жүсіпов, Информбюро, ЦБРНЧ арна, Алматыдан.